Тасқын бүлдірген бұл жол Ақтөбе мен Ойылдың арасында. Ал су астында қалған Екпетал аудан орталығы Ойылдан 10 шақырымдай жерде. Су тасығалы бір айда Екпеталға көлік кірмеген. Көлік атаулы ауылға жетпей, жолаушысын Жаңабаз қыстағынан қалдырады. Одан әрі қыстақтағы мотоциклге мінгесесің, не жаяу жүресің. Мотоцикл балшыққа батып қалуы мүмкін. Мұны кешіп өтуден өзге амал жоқ. Міне мынау кезекші резеңке етік. Екпеталға өту үшін аяқ киімді шешіп, осы етікпен суды кешіп әрі қарай өтеміз. Әрі қарай өтеміз де ана жерге резеңке етікті қалдырып, аяқ киімізді ауыстырып киіп, Екпеталға қарай барамыз. Мына жерде осындай етіктер үйіліп жатыр. Ауылдағы адамдар әрлі-берлі өткенде етігі жоқ адамдар осыны киеді, алмастырып. Бұны өзара екі ауылдың адамдары кезекші етік, дежурный етік деп атайды екен. Екпетал ойдағы ауыл. Осында туып өскен Мақсат Қалиев бұл маңның сай-саласы мен әрбір өсімдігін жақсы біледі. Су тасып, жұрт босып кеткенде ол ауылдың малын қарап, 10 күндей барқын құмында жүрген. Кейін үйінің құламаған бір бөлігіне оралыпты. Тасқыннан кейін Екпеталда қалған жалғыз үй осы Мақсат Ақсақалдікі. 70-ке таяп қалған ол, қара шаңырақты тастамаймын деп қасарысып отыр. Әйелі оған қарсы келмеген. Қыздары аудан не облысқа баруға әкесін көндіре алмаған. Өзі ақырғы демім қалғанша ауылда боламын дейді. Қария жол апатынан мерт болған жалғыз ұлы Арманның осы ауылдағы зиратын тастап кете алмайды. Мен жиған тергеніме онша менің байлығымда жоқ ондай. Мен просто ауылымның суға кеткеніне жылағым келеді. Туып өскен жерім, өзім осы арада кеткім келеді анаяққа. Басқа ештемеде жоқ мен. Тек сол ғана. Ауылым менің қимаймын мынаны. Оны айтсаң уже адам. Мен үйге де қиналмаймын. Мен малға да қиналмаймын. Мен просто өзімнің табиғатым, туып өскен жерім соған қиналам. Бұдан кету маған қиын. Кеткім келмейді. Әрі бұл. Мен айта алмаймын. Тасқын жайпап өткен ауылда құламаған үй қалмаған. Жарық пен газ өшірілген. Ауыз су да жоқ. Халқы Екпеталдан 10 шақырымдай жердегі аудан орталығы Ойылда тұрып жатыр. Шамасы жеткендер үй жалдаған. Кейбірі эвакуация орталығын паналап жүр. Ара-тұра ауылға келіп, қиранды арасынан кәдеге жарарын жинаған болады. Жылаймыз, сақтаймыз, келеміз, кетеміз. Тек үйге келсек ештеңе істегенімізде келмей қалады шыны керек. Оның тасы бар жаққа көңіл жүрсе екен. Көпір болып, бір нәрсе болып. Анда барғаннан кейін шай ішіп отқанда семьямызды айтамыз, балдарым не істейміз? Ой, бапа, жол жоқ қой дейді. Тағы бір күн тағы жүреміз, тағы поштаға барамыз, селолық совет. Әбетке дейін әңгіме тыңдап, немізді айтамыз да қайтып келеміз. Болды, басқа ештеңе де жоқ. Уақыт тек зулап өтіп жатыр ғой. Қарайламайды ештеңе. Бір күн жаңбыр болып кетеді. Бір күн жел болады. Бұрын тыныш уақытта әркім өзі шаруасы мен мекемеде жұмыстарын жасап, ауларын құрып жүреді. Ешкімде настроение жоқ. Тасқыннан бері бір ай өтсе де жұрт әлі малын түгендеп болмаған. Ауыл ішіндегі өлекселер жиналған. Бірақ ауыл сыртында тең киіп өліп жатқан ірілі уақты мал көп. Ауыл адамдарының сөзінше, мынау Ғали Ақсақалдың мініс жылқысы. Жануар аяғынан әл кеткенде басын бұтаққа сүйіп, ақырғы демін алғанға ұқсайды. Екпеталда малының өлексесінде таппай қалғандар бар. Аққаны ағып кетті. Енді мына документ неде тұр? Базда. Баздан алып тапсырсақ, комиссия бізге айтады, куәландыр дейді, ағып кеткен. Біз оны қайдан табамыз? Тауып әкеліңіз, я түсіріп әкеліңіз сотқа дейді. Біз оны Бершевтен іздейміз ба, Атыраудан іздейміз ба, олай ағып кеткен. Оны таба алмаймыз біз. Сендер куәландырмасаңыз ақша төлемейміз дейді.
біздің мына комиссия айтты солай. Оны біз қайдан, қай қамыстың арасынан, қай судың ішінен тауып аламыз? Оны тауып алмаймыз. Менің 8 бас балым ірі қарап ағып кетті. Енді техника сірә жүре алмайды. Жаяу адам көп болса 5 километр жүресің, ол қайда? Ол Қайдан Берсейіптің ар жағы, Құрманның ар жағы, ана Миялы сояққа дейін кетіп отыр ғой. Ол өлген малдарды дәлдеуге халықтың мүмкіншілігі жоқ. Мына ойылдың әкімі бәрі біледі, мына жақтың бәрі ну орман. Ішінен жаяу адам шаққа жүреді, боғып талдарын іші. Ол қай жағында жатқан ол малдың көзге көрінгендерін шығарып алады, көрінбегендер кетіп алады, сөйтіп. Дәлел жоқ, дым жоқ деп. Жұрт су тасымас бұрын ірі қараның күйлісін Барқын құмына қарай айдапты. Барқындағы мал судан аман. Ал қыстан шыққан көтерем мал ауылдағы қора ішінде қалған. Қой ешкі ауыл іргесіндегі Жаңабаз қыстағына қамалған. Топан су алдымен Жаңабаз қыстағын шайып, екі ауылдың 1000-нан астам малы арам өлген. Суға ағып кеткендері де бар. Ірі қара қалды да, ұсақ жандықтан мал қалған шықтай болып қалды. Жаңағы кішкентай нелерінде. Жылқылар қалды, көбі өлді бірақ. Ағып кетті суға. Енді оны дәлелдемеді халық, ауылдың халықтары. Сырғасы керек, тамбасы керек дейді, ол жылқы. Жоқ жылқыны қайдан тауып береді. Сол кішкене халыққа қиыншылық болып жатыр. Менде дәлелденбей тұрған сырғасы жоқ, екі бар. Үйде тұрған, ат көрініп тұрған мал ғой. Мына осы үлкен базым бар, сонда тұрған. Соны екеуін көріп тұрып, жаңағы сырғасы жоқ болғасын, сырғасы жоқ деп дәлелденбей бас жоқ деп ақша төлеп берді. 11 айлық деп. Соған не істеп едім, ол болмайды, солай кетеді. Неге сен сырғасы алынбаған, сен малың. Не дейді? 3 жастан жоғары мал ғой менікі. Өздері көріп тұр, бірақ өздері дәлелде сырғамен дәлелдеу керек екен, заң жүзінде. Бірақ менікі сырға жоқ болғасын, 11 айлықтың ақшасын беріпті, 137 мыңнан. Негізі қанша тұрады? Негізі бұқаныкі, менікі аты көрім неде тұрған 405 мың ба сондай дейді. 395 мың дейма сондай дейді. Бірақ маған 137 мыңнан екі басына солай етілген. Орманшы Сейсенбай Әбішевтің үйі Екпеталдан 2 шақырымдай жердегі Жаңабаз қыстағында. Бұл қыстақтағы 20 үйді тасқын түгел қиратқан. Әкімдік Екпетал мен Жаңабаз тұрғындарына аудан орталығынан үй салып беруге уәде еткен. Баспанасы қалған Сейсенбай бала шағасына ойылдан үй жалдап отыр. Өзі демалысында қиранды қасында жүреді. Сейсенбай да ауылдастары секілді билік уәде еткен жаңа үйдің құрылысы кешуілдеп жатқанына алаңдаулы. Бізде 2 рет емес, осы 1 жеті болды, соның несінде не істеп жүргенбіз. Акиматқа қайта жиналысқа бардық, не істеп жүрген. Онымен олар жерді бізге 2 рет берді, біз өзіміз барып өлшедік, онымен ол бірудың жері болып шықты. Бірудың салып тастаған үй болып берген учаскелері 520, 518-дер бірудың учаскесі, бірудың тіпті фундамент құйып тастаған жерлері болып шықты. Енді оны қайта қарайтын болып, енді Ақтөбеден маман шақыртамыз деп жатыр. Ойда маман жоқ болды, әкімнің өзі Ақтөбеден келеді, жер несін адамдары. Солар атады, солар сендерге несін нақысын шығарып береді дейді. Енді ол қай уақытта келеді, қай уақытта шешілетінін білмеймін, халық ішіне келгенде босып кетті. Мынаумен түгел кетті. Екпетал мен оның іргесіндегі қыстаққа тасқын 29 наурыз таң алдында келген. Су тасығанда 2 ауылда дамбаны күзеткен ер адамдар ғана болған. Қарттар, әйелдер мен балашаға тасқыннан 1 күн бұрын аудан орталығы ойылға көшірілген. Таңғы 3-ке звондады жектер, көпірдің астын сеңі бұзылды деп. Соған жарты сағатта дамырың бетімен бірдей болды. Мына жерден су деген тек екпінімен келді, астын су. Мына асфальттың үстімен су кәдімгі арықпен аққандай ағылады. Соны тек қаш дедік, қашыңдар, гаражға қарай қашыңдар, жаңа бекітіп қойған жеріміз бар ғой, баспалдақ қойып. Алдын ала сақтық шарасын ойластырғанбыз. Соны тек жүгіріп 30 жігіт анаға міндік, 8 жігіт жаңа детсаттың төбесіне мініп, дайындап қойған жаңа шлак қабырғасы бетон нелер ғой, ғимараттар. Сол 4:54-те үшім ал қаш басталды ғой, қашыңдар. Соны тек 2 ауылға, бірінші Жаңабазға келген, грейдердің бойын қуып отыр. Сол су 4 минуттан кейін бізді келіп басып шықты. Бұл Екпеталды топан су басқан кезде ауыл адамдарын аман сақтап қалған гараж осы. Совет үкіметінің тұсында бетоннан салынған. Жұрт ескі дағдымен МТМ деп атайды. Бұл кезінде совхоздың машина тракторларын жөндеген жер. Екпеталдағы саман үйлер құлай бастағанда балабақша ғимараты мен осы гараж ғана сыр бермеген. Екеуі де одақтан қалған мұра. Түнгі сағат 4-те мінгеннен
Тұсқайттағы 1,5-2 ғана вертолет келіп осы жерге. 2 жаңағы қайтара келіп, сол 40 шақты ер азаматтар құтқарылды. Оның алдында енді бұлар телефонмен хабарласып тұрды, мына ойыл басындағы бала шағаларымен. Сол кезде таңғы сағат 8-ден бастап, 9-дан бастап, мына әр үйдің азаматшалары мына әкімшілікке барып, мына ер азаматтардың осы суда жоғарыда қалып қойғанын, соларды қашан құтқаратындығы жөнінде талап қоя бастады әйел адамдар. Сол кезде әкімшіліктің адамдары вертолетпен хабарластық, облыспен хабарластық, қазір деп 11-ге дейін созғылады. Сол кезде 11-де шыққан олар. 11-де барып облыстан қозғалған вертолет. Су таси бастағалы Ақтөбе қаласы мен осы облыстың 6 ауданында төтенше жағдай жарияланды. Ойыл төтенше жағдай жарияланған 6 ауданның бірі. Ресми дерекке қарағанда облыста 4.000-ға жуық үйді топан су басқан. Ол жерлерден 12.000-ға жуық адам көшірілген. 3.000-нан астам мал арам өлген. Ақтөбеге топан су келтірген шығын әлі толық есептеліп біткен жоқ. Ойылдың Екпетал ауылында қалған соңғы үй Мақсат Ақсақал күйеу балалары мен жиендерін жинап, қираған шаңырағын қалпына келтіріп жүр. Ерлер жағы құлаған қабырғаны қайта қалап, үй иесінің әйелі пешке көмір жағып отыр. Бір жиені қаладан генератор әкеліп жарық қосып берген. Бірақ тасқын ауыл сыртына апарып тастаған тұрмыстық техниканың бәрі іске жарамсыз. Бұл менің ағарақта тұрған цистерна. Ағыз мұнда алып келген. Ағызып мұнда алып келген. Бір жақсысы Ақсақал ауылда жалғыз болмайды. Өмірлік серігі Қалимаш пен марқұм ұлынан қалған тұяқ немересі Ислам бар. Қазір ол ауыл балаларымен бірге лагерде. Биыл 9 сыныпты бітіреді. Ислам Екпеталда үлкендермен бірге тұрады. Жаңағы жүрсін Санат Нұрбеков, Азаттық ТV.